Көкезу Александр, бұл сенбісің? Ұялмай. Қай бетіңмен келіп тұрсың? Ашулы екеніңді білем. Ренжейтін жөнің бар. Десе де сені көргеніме қуаныштымын, етікті мысық. Жаңа етік алғансың ба? Жоқ. Мені сатып кеткен кезіңде аяғымда осы етік болған. Сатып кеткенде деймісің? Шағылып қалғанымды көре тұра мені көпірде қалдырып кеткенсің. Сарбаздар мені қаумалап алды. Олар сол оқиғаны әңгере қосты. Әуелі маған көпірге қалай тап болғанымызды айтшы, қалай? Сен екеуміз ағалы інілі болдық. Бауырлар бірін-бірі қорғау керек қой. Көкезу! Не үшін келгенімізді ұмытпа. Бұл қалай болғаны? Сиқырлы бұршақтарды енді алайын деп жатқанда, мына сұлу да сымбатты, зұлым әйелді жіберіп жолымды бөгедің. Басыма бәле болып жабыстың, сенен қашан құтылар екен? Жоқ, тоқта. Өтінем. Я, оны мен жібердім. Менің бұйрығыммен сені осында алып келді. Ол басқа ұрыларға ұқсамайды. Неге десең? Оның лақап аты жұмсақ табан. Испанияда ешкімнің табаны оны күндей жұмсақ емес. Жігіттің биік өкшелі етік кигені бір түрлі сияқты. Жұмсақ табанның ептілігі сенің өткір қылышың, ал менің ақылым біздің мақсатымызға жеткізеді. Тыңдашы мысық, алып адамның қамалын тонауға ешкімнің күші жетпейді. Қайтып келіп әңгімелеу уақыты ешкімге бұйырған жоқ. Өмір сүргін келе ме? Сол үшін жоспар құру керек. Өмір бойы осы мәселені зерттеп келем. Есіңде ме? Бір-бірімізден сыр жасырып қайтеміз. Бұршақтарды қайда егу керегін мен ғана білем, етікті мысық. Джек пен Джилл да біледі. Олар сонда бармақшы. Қылмыскер деген атақпен бұршақ сабағымен өрмелеп шығамыз. Есесіне жерге түскенде атымыз аңызға айналады. Кәне, бұған не дейсің? Келістік пе? Жоқ. Атама. Өтінем, кешірші мені. Кешіретін уақытым болды ғой. Бақандай 7 жыл өтті. Мысықтардың жыл санауымен есептесек 35 жыл. Мен саған керекпін. Сен де маған керексің. Мысық, Сан Рикардо абақтысындағы жұмыртқалардың қандай күйде екенін көрген жоқсың ғой. Өтінем, маған сенші досым. Ол жақтағы жағдай өте ауыр. Адиос. Қош бол, Көкезу. Қап, енді қайттым, жағдай қиын. Қорықпа, бұл шаруаны өзім тыңдырам. Онымен қалай сөйлесу керегін білем. Үнемі сасып жүретіні бұлай тұрсын, өтірікті суша сапырат. Елді алдап сулаудан басқа түк білмейді. Шағып тастасан ғой, бұл сасық неме көбал жоқ. Не тауып алғанымды қараш? Біреу ақшасын қалдырып кетіпті. Я, расында да қауіпті екенсің. Көкезу сені қауіп қатердің ортасында жүреді дейді. Біріксек, талай іс тындыратын едік. Жұдырықтай жұмылсақ, біз алмайтын қамал, жеңбейтін жау жоқ. Алтын жұмыртқаларды бірін қалдырмай ұрлап әкететін едік. Айтқандай, сен маған қарсысың. Мен саған қарсымын ба? Гитарамен басымнан салып кеткенсің. Гитарамен ұрғаным үшін кешір. Жарайды, сені кешірдім.